Баршаңызға сәлем, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін қатпарлы қамырдан арасына салма салып, осындай тіске басар дайындаймыз. Қатпарлы қамырын өзіміз дайындаймыз. Ол үшін жылы судың үстіне жұмыртқаның сарысын саламыз, тұз және сұйық майымызды араластырып, осылай оның үстіне құйып қамыр илейміз. Илеп болған қамырымызды пакетке салып қоямыз. Иуі қану керек. Жарты сағат өткеннен кейін бір қайтара илеп қоямыз. Тағы да пакетке салып қойып қоямыз. 15 минуттан кейін қамырымызды жаямыз. Қамырымызды қатты жұқа етіп жаймаймыз. Біраз жұқартқаннан кейін осылай еріген сары майды үстіне жағып шығамыз барлық жеріне. Енді осылай бір 15 минутқа қойып қоямыз. Оған дейін начинкасын дайындаймыз. Картошкамызды осылай турап аламыз. Үстіне қайнаған су құйып пісіреміз. Міне қамырымыз 15 минуттай тұрды. Содан кейін ол жұмсарғаннан кейін осылай шет-шетіне тартып, қамырымызды тағы да жұқартамыз. Енді осыны орап шығамыз барлығын. Ортаңғы шетін осылай тартып шықартамыз. Енді осы дайын болған қамырымызды холодильникке бір жарты сағат, бір сағатқа салып қоямыз. Біздің картошкамыз пісті, осының үстіне сырымызды саламыз да, миксерлейміз. Сіздер картошка езетімен есеңіздер болады, ал сыр сол ыстық картошкада өз ериді. Үстіне тұз бен укроп саламыз. Енді осылар бөліктерге бөліп, жасап шығамыз. Үш бұрыш етіп біріктіреміз. Осылай жоғары қаратып, піскен кезде ана ішіндегі начинкасы сыр болған үшін сол үстіне қарай көтеріліп шығу үшін. Егер сіздерге олай ұнамаса, онда біріккен жағын астына қаратып қойсаңыздар болады. Енді осының үстіне жұмыртқаның сарысына кішкене сүт құйып, барлығының бетіне жағып шығамыз. Осының алдын ала ысытылған пеште 200 градуста пісіріп аламыз. Міне біздің самсаларымыз дайын болды.